Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, Асыл Арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін бізде қонақта ақын, публицист, журналист Төреғали Тәшенов. Аға, қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Шүкір, жақсы. Бәрекелді. Аға, осы сұхбатқа дайындаларда сіздің бір өмір жолыңызды бір шолып қарап өткенімде бір жалпы көптеген бір қызықты мәліметтерді, бір детальдарды аңғардым. Бір 21 жылдай елде болыпсыз, одан кейін кәдімгі жұмысшы болып бір еңбекке араласыпсыз, одан кейін кәдімгі мұғалім, ұстаздық етіпсіз дегендей. Жалпы өндірістік газетте де біраз уақыт тілші болғаныңыздан хабардармыз. Жалпы өзіңіздің жазуыңыз бойынша білгеніміз, мынау кәдімгі үлкен ортаға, әдеби ортаға 39 жасында келдім дейсіз. Осы өзіңіздің жүріп өткен жолды өзіңіз қалай бағалайсыз жалпы? Енді әркімнің өмір жолы әрқалай қалыптасады ғой. Біреу ерте тез таңдады, біреу кеш таңдады дегендей. Ағаш сияқты мысалы. Мысалы енді мына сексеуіл секілді құмда өсетін ағаш түрлері, олар тамырын тереңге жіберіп жайлап өседі, жылдар бойы өседі. Ал енді басқа бір ағаштар тез жетіліп, тез тамырланып, тез көзге түседі. Сол сияқты әр адамның да өмір жолы, тағдыры, тарихы әрқалай. Енді мен өз өмір баяныма тоқталсам, ол рас, енді мен енді осы әскерден келгеннен кейін қара жұмыс істедік. Онан кейін барып осы 21 жасымда мен Абай атындағы Қазпи-ге филология факультетін оқуға түстім. Оның алдында оқуға түсім өзі қызық, мен алдымен мынау Шымкентке тапсырғам. Шымкент педагогикалық институтына, қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша. Енді ол кезде мына КазГУ-ға түсу үлкен арман болды. КазГУ-ға түсу өте қиын болды ғой, жылына бір республикадан 25 бала ғана қабылданады. Сондықтан КазГУ-ға ұмтылған жоқпын. Бойымда талантым болса, өзімді бір шығармын деген оймен сол қазақ тілі әдебиеті бойынша Шымкентке тапсырдым. Бірақ сол құжаттарымды тапсырып жатқанда да бір шикілік шықты ма, білмеймін, сол құжаттарымды қабылдамай қойды. Сонымен дәмсіз тартқан екен, осы Алматыға тартып кеттім да, сол жолым болып Абай атындағы Қазпи-дің филология факультетіне оқуға түстім. Бұл 1983 жыл еді. Ол кезде 21 жастамын. Менің қатарымдағылар ол кезде институт бітіріп жатты, мынау мектеп бітіре салып түскендер. 4 жыл қой ол кезде. Мен сол кезде жаңадан оқуға түсіп абитуриент болдық. Солайша енді оқып, әйтеуір енді 1986 жылы әрқалай енді тағдырды маңдайға жазуымен дегендей әйтеуір елге кетуге тура келді. Сонымен елде 15 жыл бойы қалып қалдық енді. Ол арада мынау енді кеңес одағы тарады, елде түрлі қиындықтар болды дегендей. Сонымен Алматыға арман болып қалды. Қайттан көшеміз деп жылда жаңа дайындаламыз, ол көше алмай қаламыз. Сөйтіп жүріп әйтеуір 15 жылдан кейін жасым 39 жасқа келгенде барып осы Алматыға келдім ғой. Оған дейін жаңа мынау елде білім саласында қызмет еттім. Онан кейін мынау Жаңатас қаласында, сонда кезде мынау Қаратау тау-кен комбинат деген болды. Сонда жаңағы Қаратау кеншісі, Горняк Қаратау деген екі тілде шығатын өндірістік газет болды. Сол газетте жұмыс істедім, журналистік жолым сол жерде басталды менің. Мына Қаратау Жаңатас деген екі қалаға жаңа газет таратамыз, Қаратау кеншісі деген. Таразда басылады, ол кезде мына Қорғасымен теріледі, газет қиын ол кезде. Солай тірлік кешіп, сонымен әйтеуір. Аға, осы өзіңіз айтпақшы, әдеби ортаға кештеу келдім деп өкінбейсіз бе жалпы өзіңіз? Енді адам елде жүргенде өкінеді енді. Қатарымнан қалып қойдым ау, бір неше түрлі қызықтан қалып қойдым ау. Әдеби орта бір қайнап жатқан сияқты, Алматыда бір сондай күйде болады адам енді. Бірақ келгеннен кейін өз аптығың басылады дегендей, қатарыңа қарайсың. Елде енді жазып жүресің ғой енді, бірақ енді ол кезде жалғыз шапқан ат жүйрік дегенде елде бір өзің ғана болғаннан ешкім жарыса алмайсың. Бірақ енді Алматы өзгеріп кеткен ол заман біздің кезіміздегіден. Сол кезде студент кездегі Алматы емес, өте қатты өзгерген Алматы. Баяғыдай әдеби ортада жоқ, гүрілдеп жатқан дегендей. Сонымен қатарыма қарасам, қатарымда менің көп озып кете қоймаған екен.
сонымен әйтеуір көшкілесіп дегенде осы. Бәрекелді аға. Аға, сол әдеби орта дегеннен шығады, бір 13 жасыңыздан бастап өлең жазған жазасыз өзіңіз, білеміз. Бір көктемде ақ бір қалың дәптерді бір өлеңге толтырып тастағаныңызды бір сұхбатыңызда айтыпсыз. Сол дәптер қазір өзіңізде бар ма? Дәптер бар, иә, бар. Сол өлеңдердің бір көркемдік дәрежесін қазір өзіңіз қалай бағалайсыз? Мен енді соны өткенде бір журнал сұрап алды менен. Мынау балаларға арналған журнал екен, мынау әнші Алтын Махамбетова ма? Сол шығарып жатыр екен әнші балапан журналын. Соған сұрап алдым. Мен бала кездегі 76 жыл жазған өлеңдер ғой бір дәптер енді. 75 жыл. Соны мен бердім, бірақ көп қалам тигізген жоқпын. Жарады сол журналға, жарады. Өзіме де көңілім толды енді. Балаларға арналған, сол балалардың дүниетанымын беретін. Сонда көп өзгеріске түскен жоқ. Соған қараған енді сол бала кезімде де жаман жазбаған болуым керек екені деген ойда болды мен. Бәрекелді аға. Аға, жаңа мектепте мұғалім болдыңыз деп қалдық қой. Сіз оқытқан шәкірттер қазір қандай болды? Бір хабарыңыз бар ма? Байланысыңыз үзіліп қалған жоқ па? Шәкірттер әрқалай енді хабарласып жатады, хабарласып жатады шәкірттер енді. Енді мен сол оқытқан шәкірттерім, осында мына әнші Гаухар Қасбақова бар. Оған да сабақ бергем. Кейде сол қабырласып қоямыз. Шәкірттер енді арқалай қабырластатындар бар, қабырласпай кеткендері де бар. Арқалай енді. Аха, мұны сұрап отырғаным, аға, бір сіздің енді бір мұғалімдіктен алыстағаныңызға да қарап отырсақ, бір 20 жылдай болып қалыпты ғой. Қазіргі оқушылармен сол кездің оқушыларын бір салыстыра аласыз ба? Бір қоғам оқушыларды қалай өзгертіп жатыр? Мен енді шында мектеп өмірінен хабарсыз қалдым. Хабарсыз қалдым енді. Бірақ зайыбым мұғалым, әлі жалғастырып келе жатыр. Соны естіп, әңгімелесіп, сұрап отырамыз. Балаларымыз да мектептерді қазір енді жоғары оқу орнында оқып жатыр. Қазір көп өзгеріс көтті ғой енді. Заман өзгерді. Неше түрлі техникалар шықты жаңалық. Біз еңбек етіп жүргенде мына қоғам өзгеріске түсті ғой енді. Қоғам өзгеріс, жаңадан өзгеріске түсе болса қиындық келді. Қазіргі балалар маған енді бір жетілген балалар болып көрінеді. Әлдеқайда жетілген. Өйткені мына қолдарында қазір неше түрлі смартфон бар, интернет шықты. Барлық дүниеден хабардар болып отырады. Өзім білмеген нәрсенің балаларының өзі ұқтырып жібереді қазір. Мынадай мынадай деген сияқты. Сондықтан қазір енді балалар әлдеқайда жетілген. Аға, осы сіз жаңа бір сұхбатымыз барысында айтып қалдыңыз ғой, бір Алматыдан ауылдан Алматыға келгенде бір Алматы өзгеріп кетіпті деп, бір тіпті бір сөзіңізде бір алып шаһар мен аңсап келген Алматы болудан қалыпты деп жазғаныңызды білеміз. Жалпы Алматы қалай өзгеріп кетті? Несімен өзгеріп кетті? Не аңғардыңыз сіз сонда? Алматының өзгергені енді ол біз үшін болған жылдар, ол кеңес заманының жылдары ғой енді, кеңес заманында енді. Ол кезде мына көшеде де көлік аз. Кейде такси тоқтатуға машина таппайсың. Түнделіп шықсаң мысалы, жайылып тартасың оны, көлік болмағаннан кейін. Сондықтан ба көше бір кең көрінеді, мына Алматы кең көрініп. Сол кезде бір ауа райы да тамаша болатын енді. Аспаннан жаңағы бұлт бірден шыға келіп, бірден шелектеп қиып жіберетін. Сөйтіп басыла кетеді, көйлегің жаңа су болады, малмандай болып. Бір қарасаң кеуіп кетеді демде. Ол ауа райы жоқ қазір енді. Ол енді арман бір, шелектеп көп төгіп жіберетін. Қайтадан Алатаудың қабағы жарқырап, ашыла салатын. Ол табиғат жоқ, мөлдір. Сонан кейін енді ол кезде мынау алманың мына сәл шыға қалса бір алманың иісі шығатын. Апорт алмасының бір шұбар иісі шығып. Сосын жол бойында алмалар төгіліп жататын. Ешкім соған қарамайды. Мынаны бір тер бала, мынаны бір сатайын деген ұғым жоқ қой кезде. Алмалар жол бойын төгіліп жатады. Жейтін жейді да, болмаса жаңа сол сол бойы жатады. Енді Алматыға қазір енді үлкейіп кетті одан бері. Қанша ғана үлкейді. Сосын мына Алматыда ол кезде мынау халық студенттерін қосқанның өзінде қазақтар бір 20% ғана болатын Алматыда. Қалғаның бәрі өзге ұлттар болды ғой. Қазір енді Алматы қазақтанды. Ол заманда енді мынау көбіне жаңағы орысша сөйлейтін студенттер кейде қазақша сөйлеп дабырласып жатқанда тыйым салатын. Неге сендер орыс тілінде сөйлемейсіңдер деген сияқты.
Бірақ енді Алматы бір жағынан жақсы жағына да өзгерді, бір жағынан мынау қазір базар болып кетті Алматы. Қазір базарлығы да болып кетті. Сол кездегі бір тазалық, тәртіп, жүйе үлкен өзгеріске түсті. Қазір базарлығына айналды шынында бір жағы. Жақсы да, жаман да жағы салыстырып отырмын ғой мен енді. Әрине. Осылай. Аға, осы сіздің бір журналистикадағы бір тынысыңызды бір Айқын газеті ашты деп айтсақ болатын шығар. Айқын енді бірақ күнделікті шығатын газет қой. Осы сіздің бір жазсам деген жоспарларыңызды осы күнделікті қарбалас қайта-қайта бұзып кетіп жатқан жоқ па? Енді мен Айқыннан бұрында газетте істедім, Қазағына деген газетте істедім. Онан кейін мынау Қазақстан заман газетінде істедім. Қазақ ел деген газетте істедім. Мен Айқынның қазір ашылғанына да 12 жыл болыпты. 2004 жылы ашылды. Сол ашылған кезден бастап істеп жатырмын. Енді Айқын 5 рет шығатын Егемен Қазақстаннан кейінгі Қазақстандағы екінші газет қой. Сол алғаш ашылған кезде өте қиындықтар болды, өйткені жаңадан қалыптасып жатқан газет. Әрине. Ол кезде облыста да тілшілер жоқ. Соның бәрін өзіміз жазатынбыз, өзіміз толтырып күнделікті нөмірлерді. Осындай қиындықтар болды. Енді Айқын, әрине, үлкен газет болғаннан кейін Айқынмен бірге біз де танылдық. Газетке жаңа суретімізбен басылып шығып, ел оқи бастады, өзіміз де жаңа құлшынып жаза бастадық. Енді жазам деген дүниелерді кейде асығыс болғаннан кейін газетте солай қояды. Мына сырттағы оқырмандар білмейді енді. Газеттің ішкі кухниясын. Неге бұлар енді бір күнде жақсы бір керемет мақала неге жазбайды деген сұраныс бар ғой енді. Әрине. Бұл сұранысты біз қанағаттандыра алмай жатамыз. Өйткені газеттің жұмысы қарбалас. Күнде шығатын болғаннан кейін бір мақаланы бітіргеннен кейін ол екінші мақалаға кірісіп ойланып ізденемін дегенше ол нөмір тоқтамайды. Сондай асығыстықпен кейде өз ойымызды толық бере алмай жатамыз. Асығыс кетіп қалады, газет шыққаннан кейін оны қайтара алмайсың. Тасқа басылып кеткеннен кейін оны балталасаң да қайтып бұза алмайсың. Сондай дүниелер кетіп жатады енді. Аға, өзіңіздің бір тұстастарыңыз туралы, аға буын туралы бір жазғанда бір құрметпен жазатыныңызды бір аңғарамыз. Бір Темірхан ағамыз туралы, Медетбек, Дихан Қамзабекұлы, Амантай Шәріп, Ермахан Шайхұлы ағаларымыз туралы жазғандарыңызды бір сүйсінбей оқу мүмкін емес. Жалпы бұдан нені аңғаруға болады? Бір адамдардың тек бір жақсы қасиеттерін көруге тырысасыз ба сіз? Енді адам жазғаннан кейін енді адам өзінің бір кейіпкерін таңдайды ғой. Егер адам сол кейіпкерін өзіне ұнамаса, оны қанша жерден әдемілеп, әрлеп жазғаныңмен бәрібір өзіңнің көңіліңде шықпайды. Бәрі өтірігің сезіліп тұрады. Сондықтан енді кейіпкерің өзіңе ұнау керек жан жағынан. Барлық жағынан. Кейіпкерің жан жақты білуің керек. Араласың болуың керек. Сондықтан да сол кейіпкерлер жазған болуың керек енді. Мәселен, Темірхан ағамыз мысалы енді үлкен ақын. Ол кісімен осы ол кісі кеш келген адам ғой Алматыға. Көбіне Маңғыстауда жүрді. Өзі Түркістанның тумасы, Қаратаудың бойын барса біледі. Сонда бір табиғатымызда бір келетін болу керек. Сондықтан ол кісімен де бір тілдесіп, сырласып, біраз сұхбаттар жасадық, газетке шығардық. Аға, осы бізде бір аға буынды кінәлайтын бір адамдар көп. Сізде бір орта буыннан өтіп аға буынға айналып келе жатырсыз ғой. Әрине, аға буынның мойнына артылатын жүк ауыр, үлкен, бірақ дегенмен бір сіз жастарға бір нендей бір жауапкершілік артқан болар едіңіз? Қалай сақтандырған болар едіңіз жастар? Енді жастар енді өзіміз де жас болдық қой енді. Жас кезінде адамның көңілі алып ұшып тұрады. Бүкіл дүниені бір қопарып тастайтындай боласың. Алдыңда бір үлкен қанша мақсаттар тұрса да соның бәрін ештеңе бітірмесең де сол үлкен бітіретіндей болып тұрасың енді. Ертең бітіремін ғой. Бұлар кімдер деген сияқты айналаңа менсінбей қарайып өзіңді бір керемет сондай сезінесің. Бірақ енді жылдар сабасына түсіреді адамды. Есейе келе көп нәрсені ұғасың. Мұның бәрі жастықтың желігі екенін ұғасың.
енді жастар дегенде жастарға көп нәрсе кешіріммен қараймыз әрине. Кешіріммен қарау керек. Жастар жас болғаннан кейін әрине оны көңілі алып шығып тұр. Қайрат күші мол. Сондықтан жастардың бойындағы кемшілікке де кешіріммен қараймыз. Оған кешіріммен қарау керек. Жас болғаннан кейін. Енді жастар дегенде енді мысалы осы шығармашылықпен айналысатын жастарды келетін болсам, енді жастар кейде бір асығыс пікір білдіріп жатады. Тез көрінгісі келеді, тез шыққысы келеді, елдің көзіне тез түскісі келеді. Ондай асығыстық кейде адамды ұятқа да қалдырып жатады. Сондықтан әр нәрсе сабырлықпен қараған жөн ғой деген ойдамын жастардың бойына мысалы. Тереңірек үңілсе әр нәрсеге. Жастар енді тез шамданғыш қой. Мысалы бір нәрсе сын айтылса, тез шамданып шыға келеді. Ой, бұл кісі кім деген сияқты үлкен кісі. Сол үлкен кісілермен жағаласып та жатады кейде. Ондайды байқаймыз. Бірақ енді ол меніңше олай болмау керек секілді. Қанша жерден жаңағыдай сын айтылса да сынды көтере білу керек. Мәдениеттерде пікір алысып жаңағы сынға сынмен жауап қайтарған дұрыс қой. Кейде осы жастардың бойында осы нәрсе жетіспей жатады. Аға, осы кейінгі жылдары сіз бір танымдық мақалаларды жиі жазып жүрсіз. Бұл тақырып сізді несімен қызықтырады? Не үшін құнды сіз үшін бұл? Енді танымдық дүниеге мына газетте жұмыс істегеннен кейін әрине бірінші оқырманды ойлайсың. Оқырман арасында неге сөз сауат орын. Өзіміз де оқырман болдық қой мысалы. Газетте күнделікті оқисың, күнделікті саясат. Саясатта бір су секілді күнделікті ағып жатыр. Сондықтан бір оқырман ретінде бір қызық дүниелер, тосын дүниелер күтесің. Өзің білмейтін, бұрын жаңаға неге түспеген деген секілді бір дүниелер күтесің. Сондықтан мына журналист болғаннан кейін бірінші оқырманды ойлайсың өзіңнен бұрын. Сол оқырманның көңілінен қалай шықсам, оқырманды қалай таң қалдырсам, оқырманды қалай ынтықтырсам. Әрі газетінде тапсырмасы бар. Газетте сондай дүниелерді қалайды. Осындай дүниелер жазсаңдар деген сияқты. Сонымен сол танымдық дүниелер көбірек қалам тарттым. Ол қалам тартқаным жамын болған жоқ. Кейде жаңағы бір ағаларды, үлкен кісілерді көріп жатам, жастарды жатам, кездестіріп жатам. Мен сіздің ана газетке шыққан дүниелеріңізді мен қиып алып, сақтап жүрмін. Егер өзіңізде жоқ болса, мені тауып алыңыз болады деген секілді. Кейде жаңағы мектеп мұғалімдері хабарласып жатады. Осындай сіздің ана тарихи жаңағы нелеріңізді мен мынау тарих оқулығына пайдаланамын, күнделікті сабағыма пайдаланамын дейді. Сондай кезде бір көңілге өсіп қалады. Мынау ол да адамның журналистің бір елесі ретінде дүние ғой. Сол танымдық дүниелерге мен көбірек қалам тарттым. Осы 2-3 жыл бұрын сіз 5-ші парызыңызды өтеп Меккеге барып қайттыңыз. Ол туралы тіпті жаңағы Қара жердің кіндігі атты кітабыңыз да мені жарық көрді. Былтыр жақында ғана. Жалпы аға, бұл сапар сіздің бір ішкі дүниеңізде нені өзгертті? Енді бір үлкен сапар ғой, енді адам өміріндегі ең бір биік шың. Сол 2013 жылы менің нәсіп болды. Сөйтіп Меккеге бардық, арман болған Қағбаны көрдік. Пайғамбарымыз жатқан жерін көрдік, Мекке Мәдинені көріп қайту енді ата бабаларымыз бардың арманы болған ғой. Сол бізге нәсіп болды. Енді Меккені көрген кезде енді сол Қағбаны айналғанда мен бір өмірімнің шыңына шыққандай болдым. Менің бүкіл өмірімдегі осы уақытқа дейін өмірімдегі ең бір биік шың осы болды деп. Қағбаны көрдім. Сондай сезімде болдым мен. Енді ондай жерде болуды сөзбен айтып жеткізу қиын. Мен сол келгеннен кейін бір газетке жаңағы сапарнама жаздым. Сол мінекей кейін кітап болып шықты. Мына кітаптың сол негізін сол Мекке сапары құрайды. Оны тақырыбын Қара жердің кіндігі деп қойдық. Енді ол қасиетті жер қанша дегенмен адамды өзгертеді. Тіпті өзгермейтін адамның өзін өзгеріп қайтады. Оны көз көріп, құлақ естіп, жүргізімізде көп болдық. Бұл сапар не берді сізге аға? Бұл сапардың бергені көп қой. Бергені көп. Бұл сапар енді қаншама жылдар бойы таппай жүрген бір сұрағымның шешімін тапқандай болдым. Соны бір таптым десем де болады.
Бұл туралықтың жолы. Сонда бір қызықты не болды. Сон Меккеде жүргенде мына малын қаса сату кезінде сабадастарымдан көз жазып адасып қалдым мен. Бір қарасам жан-жағымнан лек-лек боп ағылып жатыр. Қазақтар көрінеме деп қараймын, ешкім жоқ. Өзбек көрінеме деп қараймын, ешкім жоқ. Орыс көрінеме деп қараймын, ешкім жоқ. Түріде бейтаныс адамдар. Жан-жақ лек-лек ағылып жатыр. Енді қайтем деп. Сонымен біраз тұрдым, сонымен енді көппен бірге ағып жүре бердім. Әйтеуір келе жатырмын, қайда бара жатқан белгісіз. Тіл білмеймін. Тіл білетін адамдар жоқ. Сонымен жаңа арабтар кездеседі. Сақшылар енді. Оларға жаңа қолымдағы білезігімді көрсетемін. Мынандай жазым, мынау деп. Олар бір нәрсені оқиды да, өз тілінде бірдеңе деп білдіріп, жол нұсқайды. Сол жол нұсқаға қарай жүре беремін мен енді. Сөйтіп қайда баратынын білмеймін. Енді күн батып бара жатыр, кеш батып бара жатыр. Бір қараса мынандай жерде бір өзбекке ұқсайтын бір шалтыр. Ай сірәде өзбек боласың деп барсам, ол да адасып қалған екен. Самарқаннан келген бір өзбек екен. Тілі бірақ тәжік тілдес па, онша түсінбейміз енді. Сонымен екеуміз ұғысып бірге жүре бердік енді. Мен жаңа дегбірістеніп келе жатырмын енді. Анау шалым сабырлы. Сабырлы, әйтеуір ілесіп келе жатыр. Ол да тіл білмейді. Сөйтіп келе жатып, әйтеуір Құдайға жалбарынып келе жатырмыз. Мына мен ойладым, мен таңға дейін жүре беретін шығармын мына жерде. Сонымен әйтеуір қас қарая әйтеуір өзбектер жатқан жерге келдік. Олардан сұрастырып, қазақтар қай жерде жатыр. Оны сұрастырып біліп келдім. Сонда жаңағы мынау адасып кетудің өзі бір Меккеде адасып кетудің өзі бір үлкен нығмет екен. Өйткені нағыз Аллаға жақындайтын жалбарынатын жер ғой ол енді. Сен адасқан кезде адамға қорқыныш кіреді бойына. Аллаға жалбарынасың. Бұл да бір үлкен нығмет екен. Мен соны сезіндім. Сол адасудың өзі бақыт екен Меккеде. Бәрекелді аға. Аға, мен енді бір қысқаша бір сұрақтар қойсам, сіз бір қысқаша жауап берсеңіз қысқа нұсқа. Аға, өмір жолында бір өзіңізді таптым деп ойлайсыз ба? Мен енді о баста енді мен мына айттым ғой, 13 жасымнан бастап өлең жаза бастадым. Әдебиетке өте құмар болдым мен. Әйтеуір осы жылдан айнымаймын деген әйтеуір ұстаным болды енді. Ақын жазушы боламын деп ойладым ба, сол кезде бірден ойламадым ба. Әйтеуір сондай осыған жабыстым мен. Осы жыл мені қаншама қиындыққа ұшыратты. Әйтеуір осы жолға алып келді ғой енді. Осы жолға алып келді. Сондықтан мен өзімді адасқан жоқпын, таптым деп ойлаймын. Таптым деп ойлаймын мен. Мен басқа бір мамандықта жүрсем де бәрібір осы жазудан, сызудан, осы әдебиеттен, журналистикадан бәрібір қол үзбес едім. Тіпті басқа бір мамандықта болсам да. Аға, адамдардың қандай мінезінен шошисыз? Адамдардың мінезі енді ең жаманы мынау не ғой енді, надандық қой. Надандық. Ол надандық бойында бар адам ол қанша жерде оқыса да, қанша жерден білімді ортада жүрсе де, білімді адамдармен араласса да бәрібір оның надандығы бойынан қалмайды, сезіліп тұрады. Сосын мына адамдар енді әр адам бойында жақсылық іздейсің ғой, жақсылық іздейсің. Бір адам өзгермейді екен. Мен соған көзім жетті. Жаман адам сол жаман күйінде, надан адам надан күйінде қала ма деп ойлап қалдым мен. Адам бойында. Қазір не жазып жүрсіз аға? Қазір енді беліміне Құда қаласа 25 жасқа толғалы отырмыз, құдай берсе. Сондықтан бір осы поэзиялық кітап, өлең кітабын шығарсам деген ойдамын, соны жинақтап жатырмын. Сол кітапты шығарсам деген ойдамын. Бәрекелді, рахмет аға. Ойыңызға, ниетіңізге жетіңіз. Осылай уақыт бөліп Асыларынаның студиясына келгеніңізге алғыс білдіреміз. Ашылып сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз аға. Рахмет сізге. Рахмет сіздерге де рахмет. Құрметті көрермендер, осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік. Бүгін бізде қонақта болған белгілі журналист, публицист, ақын Төреғали Тәшенов мырза. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.